Қайырлы күн, қымбатты көрермен, эфирде орта толсын. Бүгін біздің студиямызға шомылу маусымына байланысты қонағымыз да келіп қалды. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы капитан Нұржан Қарагөзов мырза. Нұржан мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалдарыңыз қалай? Жұмыстарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Бәрі ойдағыдай жүріп жатыр ғой. Ой, болса алғашқы сұрағымды қоя берейін. Жалпы оңтүстік өңірде шомылу маусымы басталмай жатып, әртүрлі трагедиялар болып жатады. Негізі ресми түрде шомылу маусымы бұл бірінші маусым, солай ғой? Алайда ауа райының ерекшелігіне, климаттық ерекшелікке байланысты ерте басталып кетіп жатады. Осындай жайттар тіркелді ме қазіргі таңда? Яғни суға кету фактілері, қайғылы жағдайлар. Өте орынды дұрыс айтасыз. Оңтүстік өңіріне жаз ерте келіп, күн жылуына байланысты біз өз жұмысымызды сәуір айынан бастап алдын алу бойынша жұмыстарды жүргізіп отырық. Бірақ республикалық мәліметке сәйкес бұл жерде қазіргі таңда суға кету, судағы қайғылы оқиғалар бойынша 56 адам суға батып қайтыс болған, оның 20-сы бала. Ал оның ішінде Шымкент қаласында 4 жағдай тіркелген. Бірақ төтенше жағдайлар министрлігінің өзінің есепке алу критериясына сәйкес оның біреуін біз төтенше жағдай қылып, осы судағы бату фактісімен есепке алғанбыз. Жалпы сәуір айынан бастап профилактикалық шаралар, яғни алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз дедіңіздер. Нақты қандай жұмыстар, түсіндіру жұмыстары, акциялар туралы айтып берсеңіз? Төтенше жағдайлар министрлігі тарапынан осы судағы қауіпсіздік шараларын алдын алу мақсатында бұйрық шыққан. Аталған бұйрыққа сәйкес Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаменті жергілікті атқарушы органмен, қалалық әкімшілікпен Мұрат Дүйсенбекұлының қаулысын бекіттік. Ол қаулыда құзырлы мекемелерге, Шымкент қаласы әкімдігінің басқармаларына, басқа да осы қала аумағындағы басқармаларға, мекемелерге бірқатар тапсырма қойған. Ол ретте ол тапсырмада алдын алу жұмысы бойынша, үгіт-насихат жұмыстары бойынша, сонымен қатар патрульдеу, рейдтік шаралар және судағы қайғылы оқиғалардың алдын алу бойынша аудан әкімдіктеріне тапсырма қойып, сәуір айынан бастап біз төтенше жағдайлар департаменті қала тұрғындары мен қонақтарын және су айдындарына жақын тұратын тұрғындардың әрқайсысын хабарлап, түсіндіріп, судағы қауіпсіздік ережелерін жеткізіп отырдық. Сонымен қатар біз жалпы осы судағы қауіпсіздіктің алдын алу мақсатында ішкі саясат және жастар істері басқармасымен бірлесіп, қазіргі таңда қала аумағына 30-дан астам баннерлер, жаңа анықтамалық тақтайшалар, сонымен қатар су айдындарында суға түсуге тыйым салынатын тақтайшалар, қауіпсіз белгілерін орнатып, күнделікті жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді су айдындарына барып шомылам деген азаматтар қандай ережелерді ұстану керек нақты? Бұл енді қарапайым ережелер, ол әр тұрғын, әр ата-ана, әр бала өзінің бірінші жауапкершілігін сезіну керек. Сонымен қатар өзінің шамасына қарап, егер бас айланып, немесе жаңағыдай дене қызуы болып, сонымен қатар өзінің күшіне сенімсіз болса, суға түсуге қажет жоқ. Сонымен қатар таныс емес су айдындарында және ол жергілікті жерді білмейтін болса, ол жердегі суға түсуге тыйым салынады. Сонымен қатар қазір енді бірінші өзекті болып тұрған ол масаң күйде суға шомылмау керек және біздің кішкентай бүлдіршіндеріміздің ол ата-ананың назарын салғым келеді, қараусыз қалдырмаса екен. Өйткені өздеріңіз білесіздер, қас қағымның арасында кішкентай бүлдіршіндер, ол ата-анасы басқа жақта шомылып жатып, кішкентай бүлдіршіндер қараусыз қалатын болса, осындай жағдайдағы қайғылы оқиғалар тіркелу фактілері орын алады. Иә, әсіресе биыл мынау бүлдіршіндер қараусыз қалғандықтан көптеген қайғылы жағдайға душар болып жатыр, төтенше жағдайларға. Дұрыс айтасыз. Енді суға кеткен адам ол бақырып, айқайлап көмекке шақыра алмайды дейді. Бізде енді фильмдерде көргенде кәдімгідей айқайлап жатады, сосын оны адамдар естіп келіп жатады. Ал негізгі шынтуай айтына келген кезде ол адам бір мезетте ешқандай үнсіз батып кетуі мүмкін екен. Солай ғой? Иә, әрине біз теледидардан және біздің өзіміздің ұғымымызда, ойымызда суға батқан адам ол қолын көтеріп айқайлап жатады, жаңа көмекке шақырып жатады. Ал енді осындай тікелей жағдайды елестетіп көрейікші. Адам суға батып жатыр, қолын көтерейін десе ол өз-өзін судан шығару керек.
айқайлайын десе, ол тек қана ауа жұтуға ғана уақытысы бар және күш қуаты бар. Сондықтан егер ондайда басқа екінші кісіге көмек көрсететін болса, сұрау керек, немесе тікелей бар көмектесу керек. Өйткені біздің өзіміздің ұғымымыздағыдай ол елестетуге болмайды. Өйткені суға батып атқан адамның ол өз-өзіне көмектесіп атқаны жағдайыңыз шамалы. Өйткені қолымен жүзу арқылы жаңағыдай судан шыға алмай жатады, қолды көтеріп көмек сұрауға мұршасы болмайды. Сонымен қатар ол жерде өзі уақыттың шамалығына сәйкес ауа жұту керек. Ал суға батып жатқан адам ол жерде айқайлауға емес, тек қана ауа жұтуға ғана күш қуаты болғандықтан біз тікелей ол адаммен тілдесіп, егер жаңағыдай сізге қайта жауап қайтармайтын болса, құтқаруға әрекет жасауымыз керек. Бірақ осы ретте де тағы назар салғым келеді. Егер өз күшіңізге өзіңіз сенімді болмасаңыз, бұл жағдай тек қана оңтүстік өңірінде емес, республика бойынша ең күрделі жағдай болып тұр. Өйткені неліктен? Бір адам суға батқан кезде екінші құтқаратын адам өз күшін шамаласын білмей, құтқарамын деп екі кісі де суға батып, қайғылы жағдай тіркеліп жатқан жағдайлар бар. Өйткені мысалы екі дос деп мысалға алайық, біреуі суға батты, екіншісі оны құтқарамын деп күш тең болмағандықтан екі жағдайда осындай қайғылы оқиғалар суға батып тіркелетін фактілер болады. Сондықтан бірінші құтқаруға алын, өзінің күшіне сенімді болса, сол кезде құтқару керек. Түсінікті, рахмет. Біздің көрермендер жалпы осы бір мифті жоққа шығардық деп ойлаймын. Көп адам түсінбеуі, қате ойлауы мүмкін. Қанша жерден бәрі білет деген күннің өзінде арнайы ақпарат іздемейді ғой енді шомылу маусымына байланысты. Ал фонтандар мәселесіне келсек, көптеген тұрғындар қаланың ішінде фонтанға шомылып жатады. Бірақ сіздер жақында осы төтенше жағдайлар департаменті шомылуға болмайтынын туралы айтқан едіңіздер. Нақты неге болмайды? Тағы бір қайталап өтсек. Бізде Шымкент қаласы әкімінің 2021 жылы шыққан қаулысы бар. Аталған қаулыда ол Шымкент қаласында 5 демалыс және спорт туризмге арналған орындар бекітілген. Оның ішінде 3-үнде шомылуға рұқсат етіледі. 2-і ол спорт және демалыс туризмге арналған. Ол біздегі Дендра саябақтағы көл, сонымен қатар жайлау көл. Ал екеуінде ол тек қана шомылуға тиім, шомылуға емес, демалыс және спорт туризмге арналған. Ал үшеуі ол нақты рұқсат етілген шомылу орындары. Ол біздегі Рахат Бадамдағы су қоймасы және Тоғыстағы холодильник демалыс орны, сонымен қатар Қошқаратаның бастауы. Тағы да сөзімнің үшінші шомылатын орынға тоқтала кетейін. Қошқарата дегенге қаладағы ағы өткен Абай Әл-Фарабидегі барлығы емес, тек қана Қошқаратаның бастауында ғана шомылуға рұқсат етіледі. Балаларды бассейнге беріп, кішкентайынан жүзуді үйрету, бұл төтенше жағдайлардың алдын алу мүмкін бе әлде? Әрине, қазіргі таңда ең төтенше жағдайдың және осы судағы қайғылы оқиғаның алдын алу бойынша ең бір өзекті жұмыс бұл нақты көмектеседі. Соны біз де ескеріп, қазіргі таңда төтенше жағдайлар департаменті аудан әкімдіктерімен бірлесіп осы жылы 10 меморандум құрдық. Ол дегеніміз кәсіпкерлердің, жеке кәсіпкерлердің бассейндерімен жаңағыдай құтқару командасы бар және жүзуге үйрету инструкторлары бар мекемелердің біз меморандум құрып келісімін алып, қазіргі таңда 10 меморандумға сәйкес 1776 бала жүзуге үйретілді. Ал бұл жұмыс алдағы уақытта ары қарай жалғасын табатын болады. Бұл жерде тағы назар салғым келеді. Көп балалы отбасы, жағдайы төмен отбасыларға төтенше жағдайлар департаменті аудан әкімдіктерімен бірлесіп осындай жағдай жасап отыр. Жақсы, Нұржан мырза, енді жалпы көрерменге сіз өз тарапыңыздан айтып өтсеңіз, қауіпсіздік ережелері туралы жалпы өзіңіздің үндеуіңізді телеэкран арқылы айтсаңыз болады. Шымкент қаласының қонақтары және тұрғындары, мына жазғы маусым, шомылу маусымы басталды. Қазіргі таңда Шымкент қаласында толыққанды 18 бассейн демалыс орындары жұмыс атқарып жатыр. Сонымен қатар Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаменті осы судағы қауіпсіздік ережелерін сақтау мақсатында, алдын алу мақсатында қазіргі таңда құзырлы органдармен
бирлескен жоспар курганбыз. Ол ретте айта кететин жайт 65-06 аскерий бөлүмү менен полиция департаменти менен биз риттик чараларды жүргүзүүгө жоспар бекитип, күндөлүктү жана мереке демалыс күндөрү күчөйтүлгөн режимде үгүт-насихат жумуштарын жүргүзөбүз. Сонун катар тийим салынган орундарда шомулган тургундар аныкталатын болсо, биз тарапынан казыркы таңда полиция департаменти менен акимчилик укук бузуучулук тууралуу кодексинин 364 жана 440 баптарына сайгес жоопкерчиликке тартылат. Бул ретте ата-аналар жана балдарын караосуз калдырууга жана спирт текшим ишкенге жана суу айдындарындагы эрежелерди сактамоо боюнча тартиптик чара колдонот. Сондуктан жазгы демалыс тиимдүү жана каупсуз өткүзүү ретинде жаңа алдындагы айтып өткөн 5 расмий орунда, онун ичинде шомулууга арналган 3 орунда шомулуп демалатын орунда, спортко туризмге арналган жерде, саябактарда сондай жерде демалса. Ал Шымкент қаласына тағы назарларыңызға жеткізгім келет. Бізде 13 тиім салынған орын анықталған. Ол реттер ол жерлерге суға түсуге болмайды және қауіпті болып саналады. Нұржан Мырза, рахмет. Әрбір адам өзінің қауіпсіздігіне өзі бірінші кезекте жауапты. Сондықтан да суда шомылу маусымында өз өмірімізге бейжай қарамайық дейсіз ғой, иә? Yeah. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Келгеніңізге рахмет.